Біздің бүгінгі сабағымыздың тақырыбы жүрек аускультациясы. Жүрек аускультациясын жасамастан бұрын біз негізгі алгоритмдерге көшсек. Ең бірінші біздің бөлмеміздің, яғни жарық әрі шусыз болуы. Екіншіден біз стетоскоп немесе фонендоскоп құралын дайындап аламыз. Одан кейін үшінші біздің науқастың қалпына қараймыз. Егер науқастың жағдайы жақсы болған жағдайда біз науқасты түрегеп аускультациясын жасаймыз. Жүрек аускультациясы жалпы 5 нүкте бойынша тыңдалады. Бірінші нүкте бойынша митральды қақпақшаны тыңдау, екінші өкпе бағанасын тыңдау, үшінші аорталық қақпақшаны тыңдау, төртінші үш жармалы қақпақшаны тыңдау, ал бесінші аорта қақпақшасын қайта тыңдау. Ал біз стетоскопты киіп енді жаңағы жүргізсек. Ең бірінші митральды қақпақшаны тыңдау. Митральды қақпақшаның орналасу бойынша ол жүрек ұшы түрткісін бірінші анықтап аламыз. Бұғана сызығы бойымен төмен, линия мамиллярыстан 1,5 см ішке қарай орналасқан. Яғни 5-ші қабырға аралықты қолымызды қою арқылы біз тыңдаймыз. Біз митральды қақпақшаны тыңдау арқылы біз бірінші тонды жақсы естиміз. Бірінші тон ол ұзақ әрі баяу, үлкен үзілістен кейін тыңдалады. Екінші аорта қақпақшасын тыңдау. Аорта қақпақшасы ол оң жақ бөлікте орналасқан, бұғана асты сызығымен екінші қабырға аралықты тауып аламыз. Біз аорта қақпақшасын тыңдадық. Аорта қақпақшасында көбіне екінші тон жақсы естіледі. Екінші тон ол кішкене үзілістен кейін жаңағы тыңдалатын тон. Үшінші біз өкпе бағанасын тыңдау. Бұл аорта қақпақшасына қарама-қарсы, яғни сол жақ маңы екінші қабырға аралықта орналасқан. Өкпе бағанасында да екінші тон жақсы естіледі. Төртінші біз үш жармалы қақпақшаны тыңдаймыз. Үш жармалы қақпақша бұл сол жақтан үшінші қабырға аралықты тауып аламыз. Бағана сызығы бойымен үшінші, ал оң жақтан бесінші қабырға аралықты тауып аламыз. Осы екеуінің бекінген жері төстің семсер тәрізді өсіндісіне тыңдаймыз. Біз бұл жерді тыңдау арқылы бірінші тонды жақсы естиміз. Ал соңғы нүктеміз бұл аорта қақпақшасын қайта тыңдау. Бұл сол жақ бөлікте бұғана асты сызығымен үшінші, төртінші қабырға аралықтың бойын тыңдаймыз. Бірінші, екінші, үшінші. Бұл жерді тыңдау арқылы біз екінші тонды жақсы естиміз. Қорытынды жасасақ, біз тыңдау барысында ешқандай шу жоқ, тондар қалыпты, яғни екі тонды жақсы естіліп тұр. Бірінші тонда бірінші және төртінші нүкте жақсы естіледі, ал екінші тонда екінші және үшінші тон жақсы естіліп тұр.